Арма ардақтағайын қадырменді жанкер қауым. Аптаның алғашқы күні біз өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде спринт спорттық бағдарламасы. 2014 жылғы әлем чемпионатының іріктеу додасы аясында Фарер аралдарымен кездескен Қазақстан ұлттық құрамасы бірде-бір есебімен тең түсті. Ойын Астанадағы матчтың сценарийімен өрбіген. Айырмашылық тек 2 ұпайда. 1-0 есебімен ұтылып, тараз басын теңестірген футболшыларымыз одан әріге бармады. Футболдан әлем біріншілігіне іріктеу аясында Фарер аралдарымен кездескен Қазақстан құрамасы жеңіске жете алмады. Мирослав Вероник командасы ойынды сылбыр бастап, басымдықты беріп қойды. Мұны сезген алаң қожайындары еркін қимылдап, мүмкіндіктерін іске асыруға тырысты. Есеп 40-шы минутта ашылды. Арал ойыншылары қақпамыздың алдында әдемі комбинация ұйымдастырып, ақырғы пас Хуансонға жетті. 20 метр жерден шірене тепкен шабуылшының соққысын қайтаруға Сидельников қауқарсыз еді. Екінші таймда жерлестеріміз ешшегандай. 5-ші минутта Андрей Финонченко тараз басын теңестірді. 1-1. Қос ұжымның да бірнеше мүмкіндіктері болған артынша. Фарер аралдарына сәттілік жетіспесе, біздің жігіттер жігерсіздіктің кесірінен есепті арттыра алмады. Ойын ақыры тең аяқталып, қос команда тең нәтижемен тарқасты. Ұлттық құрамамыздың жеңілген аздай жастарымызда жарқын ойынымен жарытпады. Бұл кезде Евро 2015 іріктеу додасының матчтар өтуде. Алматының орталық стадионында Беларусияның жастар құрамасы Қазақстаннан 1-2 есебімен басым түсті. Ардынша дәрменсіздігін мойындап, жеңілістің кесірін өзінен көрген бас бапкер Сергей Боровский орнын босатуға тура келді. Орталық стадионда футболдан Қазақстан жастар құрамасы Еуропа чемпионатының жастар арасындағы іріктеу матчында Беларусь құрамасын қабылдады. Өз алаңында қарсыласқа дес бермей алғашқы минуттардан бастап жерлестеріміз қонақтардың қақпасын аңдумен болды. Бірақ тепкен соққылары голға айналмады. Ал Беларусь құрамасы 13-ші минутта Покатилов қорғаған қақпаның кілтін тауып есепті ашты. Голдың авторы Савицкий. Осыдан кейін Исламхан бастаған футболшылар алғы шепке шығып есепті теңестіруге асықты. 32-ші минутта жігіттеріміздің жоспары жүзеге асты. Құраманың капитаны қарсыластардың қорғаушыларын артта тастап, есепті 1-1 жеткізді. Бұдан кейін қонақтар қақпасының құлпын бұзу мүмкін болды. Бұл жерде Василючиктің де ерлігін атап өткеніміз жөн болар. Бейсебековтің Ли мен Калининнің өте қауіпті соққыларына тойтарыс бере алған қақпашы командасын алға жетелеумен болды. Ал кей сәттерде беларустарды қақпа маңдайшасымен бағанасы құтқарып қалып жатты. Бұл тұрғыда Покатиловтың жолы болды деп айта алмаймыз. Қақпамызға соғылған екінші допты тіптен ебедейсіз деп атауға болатын шығар. Біздің тарапқа айып добы орындалғанда әуелете асырылған пасқа Беларусь шабуылшылары да біздің қорғаушылар да жетпеді. Мұндайда Стас күтпесе керек, барлығынан оп-оңай өтіп кеткен доп Покатиловтың көз алдында қақпамызға кірді де кетті. Есеп 1-2. Жерлестеріміз есепті теңестіруге қанша тырысқандармен Василючик қақпасының құлпын бұза алмадық. Ал ойын соңына қарай көшбасшымыз Бауыржан Исламхан жарақат алып алаңнан шығып қалды да жағдайымыз мүлдем қиындап кетті. Бұдан кейін жеңіс былай тұрсын, тең есепке қол жеткізудің өзі мұңға айналды. Ойын қорытындысында жастарымыз өз алаңында Беларусь құрамасына есе жіберіп қойды. Қорытынды есеп 1-2. Осылайша Беларусь құрамасы іріктеу кезеңінде алғашқы жеңісін тойлады. Ойын біз үшін сәтті аяқталды. Қонақта ойнап, 3 ұпай алу жақсы нәтиже деп ойлаймын. Жігіттер жақсы ойын өрнегін көрсетті. Қазақстан құрамасы да прессинг жасап, соңғы минуттарда өте ширақ ойнады. Сіздерге рахмет. Алматы бізге ұнады. Футбол қаласы екен. Беларусь құрамасын жеңісімен құттықтаймын. Өзімнің шәкірттеріме ешқандай кінә таққым келмейді. Себебі бізге дайындыққа аз уақыт берілді. Ол чемпионатқа байланысты. Сондықтан біздер 2 күн ғана дайындалдық. Иә, Исламханды алмастырғаннан кейін ойын өрнегі басқаша өрбіді. Бауыржан дарында футболшы болғандықтан оның алаңнан кеткені байқалды. Нәтижесінде ойын 1-2 есебімен аяқталып, жерлестеріміз қатарынан 4-ші ойында жеңіліп қалды. Енді 15-ші қазан күні Ереванда Армения жастар құрамасына қарсы алаңға шығатын болады. Айта кетейік, кешегі кездесуден кейін Қазақстан жастар құрамасының бас бапкері Сергей Боровский қызметінен кетті. Оның орнына көмекшісі Андрей Ферапонтов тағайындалды. Енді құрама тізгінін ұстаған жас бапкер Андрей Ферапонтовтың жұмысына тек қана табыс тілейміз. Алматыда бокстан әлем чемпионатының жалауы желбіреді. Жаһанның түкпір-түкпірінен чемпиондық атақ үшін таласқа түсетін спортшылар додасы басталмас бұрын спринт тілшілері спортшыларымыздың әлеуетін сарапқа салып, ең мықты деген күрзі қолғап шеберлермен таныстырып өтуді жөн көрді. Қазақстан,
Promising nation. Ал егер арғы бергі тарихты парақтасақ, Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері әлем чемпионаттарында 6 алтын, 6 күміс және 12 қола медальға ие болған екен. Тарқатып айтсақ, Серік Сәпиев 2 мәрте алтын тұғырға көтерілді. Дәл осындай құрметке Болат Жұмаділов, Галиб Жафаров, Геннадий Головкин және Ердо Жанабергенов біреттен бөленді. Күміс алғандар қатарында Болат Жұмаділов, Ермахан Ибраимов, Мұхтархан Ділдәбеков, Галиб Жафаров, Серік Сәпиев және Әділбек Ниязымбетовтер бар. Ал Василий Жиров, Болат Жұмаділов, Ермахан Ибраимов, Біржан Жақыпов, Мират Сәрсенбаев, Бахтияр Артаев, Еркей Бұланшыналиев, Серік Сәпиев, Ғани Жайлауов, және Иван Дычко сынды саңлақтар қола медальді мойындарын әлді. Біле білген адам үшін бұл үлкен табыс, алайда осы межені қанаға тұтып, қол қусырып отыруға болмайды. Сол себепті осы нәтижені еселуге барымызды салуға тиіспіз. Оның үстіне билғы әлемдік дода алаш топырағында өтеді. Және де биыл Қазақстан боксына 80 жыл толып отыр. Сол мерейтой кезінде алаштың азаматтары жасында жарқылдауы тиіс. Алатау баурайында жалауы желбірейтін жарыста Қазақ елі құрамасының 2-3 алтына ол жалауға күші кере жетеді деп ойлаймыз. Және де бұған дейінгі бірде-бір әлемдік деңгейдегі додада жерлестеріміз жалпы есепте көш бастаған емес. Егер Алатау баурайында орналасқан әсем қала Алматыда осы жоспарды жүзеге асыра алсақ, бұл отандық бокс тарихындағы теңдессіз оқиға болары даусыз. Бокстан ересектер арасындағы 17-ші әлем чемпионаты Алматы төрінде Бауан Шолақ атындағы спорт сарайы дүбірлі доданы қабылдауға дайын. Ал біз бокс парақшасын қайта ашып, ел намысын қорғаған былғары қолғап шеберлерінің жекпе-жектеріне шолу жасай отырып, Алатау етегінде өтетін байрақты бәсекеде ел намысын қорғайтын спортшылармен таныстырып өтуді жөн санадық. Дәл осы тұста Қазақтың қонақжайлығы мен дархандығын, тектілігі мен талғампаздығын, батырлығы мен батылдығын танытуға тиіспіз. Я бұған дейінде Қазақстанда талай дүбірлі доданың тұсауы кесілгені рас. Барлығы да ойдағыдай өтіп, көпшіліктің көңілінен шықты. Бірақ бұл жарыстың жөні бөлек. Өткені олимпиада бағдарламасына енетін спорт түрі бойынша әлем чемпионаты алаш топырағында алғаш рет ұйымдастырғалы отыр. Қазақстан ұлттық құрама командасының бас бапкері Мырзағали Айтжанов Алматыдағы әлем чемпионатында қай боксшыларға сенім артады жария етті. Сол тізімге көз жүгіртсек, жарыс жолына шығатын жігіттеріміздің барлығы да бүгінгі таңдағы мықтылар екен ешкімен туғызбайды. Алматы қаласының республикалық спорт колледжінің директоры Амалбек Чановтан биылғы бокстан әлем чемпионаты жайлы ойын білген едік. Жалпы осы әлем біріншілігінің біздің Қазақстанда өтуі, бұл біздің Қазақстан бокс федерациясының басшысы Тимур Асқаров Көлебаевтың тікелей соның еңбегі деп айтуға болады. Енді білесіздер ғой, біздің қазақ халқы боксты көк орман бірдей көреді. Ат жарысын қалай жақсы көрсе, боксты да солай жақсы көреді. Сондықтан да дайындық өте жоғары. Осыдан бірер ай бұрын ғана Азия чемпионатында алтын тұғырға көтерілген 7 жігіттің алтауы өз өнерін ортаға салатын болады. Тек 49 келі салмақтағы Теміртас Жүсіпов өз орнын тәжірибелі Біржан Жақыповқа босатты. Өйткені Біржан талай дүрмекте сылған сақа спортшы. Әлем чемпионаты мен Азия ойындарында жүлде алды. Екі олимпиадада бақ сынады. Мұндай тәжірибесі зор спортшылар қазір кезде қажет ақ. 52 келі салмақтағы Илья Сүлейменов әзірше мамандар сенімін ақтай алмай жүр. Бәлкім осы жарыс Ильястың бағын ашар. 56 келі салмақта Қайрат Ералиев бақсын айт. Негізі былтыр ел чемпионатынып, ұлттық құрама жидесін киген жігіттің аяғы алысы жаман емес. Алпыс және 64 келі салмақ дәрежелері бойынша ел намысын Берік Абдрахманов пен Мерей Ақшалов қорғайды. Екеуінің де қарқыны күшті. Әсіресе бұл жігіттердің Азия чемпионатындағы өрелі өнері көпшілік көңілінен шықты. Аманда олар барлық қарсыластарын бірдемен ұтты. 69 келі салмақта Данияр Елусинов жұдырықтасады. Даниярдың дара боксшы екені ешкімен туғызбайды. Бұған дейін жасөспірімдермен жастар рингін шайқап әлем чемпион атағына қол жеткізді. Бірақ Елусиновтың тұғыры да бұдан да биік болуға тиіс. Алайда қазақтың аса дарынды боксшысының әлемдік додаларда бағы жанбай жүр. Бәлкім Алатау баурайында сол олқылықтың орны толар.